бүгінгі еліміздің барлық аймақтарында мерейтойға қызу дайындық үстінде. Абай тек қана қазақтың ғана емес, бүкіл шығыс халықтары мен әдебиеті мен мәдениетінің шамшырағы деп білеміз. Тарих қана, халық қана туатын алыптардың арқа тұтас тұмағын. Ол арманнан жырлау үшін қазаққа керек болды абайсында олағын деп жарылып. Деп жарасқан Әбдіраш ағам жырлағандай, қазақ халқының мақтанышы, қазақ жырының тәңірі, қара сөздердің зергері Абай Құнанбай. Абай әлемнің бүкіл дүниеге танытушы кемеңгер ұлы Мұхтар Омарханұлы Әуезов. Мен Абайдың тереңінен қасықтап қана шықтым дейді. Ал біз ұлы ғұламадан тереңінен тек қана ауыз тиіп қана ойға секілміз. Сол себепті оқудан білуге, оқушылыққа ізденуден жарытпаған оқушыларымыздың қонақтарға қоятын бір сұрақтар болса, кезек берсек. Біздің шәкірттерімізден қонақтарымызға қоятын көкейде жүрген сұрақтарымыз болса, мархабат. Еркін аға, сіз Абайдың өлеңдерін сахнаға алып шығып насихаттап жүрген әншілердің бірісіз. Сіздің ойыңызша Абайдың қай әні сахнаға сұранысқа ие? Сахнаға сұранысқа ие. Енді Абайдың негізі жаңа біз менің өзім топшылауым бойынша бір 30-дан аса әні бар дедім ғой. Бірақ солардың көбі қазір айтылмай жүр, белгілі бір әндері ғана айтылады. Айтым сәлем қарым қас, көзімнің қарасы, жаңа осы сегіз аяқ, қараның күнді дауға қалып, жел шықты жарығы. Ал енді бұдан кейін біраз айтылып жүрген әндері бар, олар Ата-анаға көз қуаныш, ой бұлған, сөйтірді саналы әндері бар, қалған әндерінің барлығы қазір айтылмай жатыр. Бұл әндерді Абайдың 150 жылдығы қарсаңында атақты композитор Теміржан Базарбаев пен әнші композитор Тұрсынғазы Рахимұлағамыз екеуі Семейдің жергілікті телеарнасында, облыстық телеарнасында осы Абай әндеріне қатысты бүкіл екі хабар жүргізді. Ол осыдан 25 жыл бұрын болған хабар, сол хабарда Абайдың айтылған және айтылмай нотада хат хабарсылып архивте қалып көптеген әндерін алып жарыққа шығарып еді. Өкінішке қарай сол әндерді осыдан бір 10 жылдың алдында мен іздеген кезде бірақ қана хабар табылды. Сол хабарда 7-8 әндері орындалды. Одан басқа осы Тұрсынғазы Рахимов ағамыз орындады. Хабарды Теміржан аға өзі жеке жүргізіп отырды. Арнайы сол Абай әндеріне қатысты құлақтан бір қойдылар деген екі хабар жасалды. Сол әндерде сол хабарда Абайдың 14 шықмайтын айтпай жүрген 14 әні болды. Одан кейін белгілі осы алда зерттеушіліктің айналысатын бір-екі адам ғана өздерінің шәкірттеріне орындатып, соны сахнаға шығарып жүрген. Соның бірі мен ғана, екіншісі жаңағы облыс семейлік өзімнің ұстазым, осы жаңағы мәдениет кешегі Тұрсынғазылардың, Теміржандардың көзін көрген семейлік бір ағамыз бар. Ол қазір Астанада өнер университетінде сабақ береді. Осы таяуда ғана Абай әндеріне 175 жылдыққа байланысты концерт өткізіп, сонда сол кісінің шәкірттері ғана орындап жүр қазір. Ал енді Абай әндеріне сұранысқа ие көп әндердің бірі жаңағы өзінен өзі өз Абай әндерінің бір қызық ерекшелігі, мына 3-4 әннің бір ерекшелігі бар. Біреу бастаса Абай әндерді барлық халық қосып кете береді. Осындай бір бұқаралық сипат алған әндері жаңағы көзім қарасы, айтым сәлем қалам қас, қараның күні тауып алып, бес үстінде жарбай секілді әндері осы халықтың сұранысы Абай десе осы 4 әні міндетті түрде аталды. Ал енді 8 аяқты білмейтін қазақ жоқ, 8 аяқты да өте көп сұрайды. Көзімнің қарасының да жаңағы мына аталарымыз, апаларымыз орындаған, ол енді кәдімгі арнайы оркестр осындай қосылып айтуға ыңғайланған. Оның кейін дәл осы түрінен жеке орындауда дәстүрлі әншілер Жүсіпбек Елебек, Мәдени Кешекбек, бір орындаған нұсқасы бар. Оның кейін кезінде Әбдіхан Ысқақов ағамыздан жазып алған 8 аяқтың мүлде басқа түрі бар. Ол көзімнің қарасы
өрөктөрдүң саласы деп келетін ән бар. Оны мына жерде жаңа менің ұстазым осы ардагерлер жаңа ансамблінің жетекшісі Қарат Құмжанов ағам отыр, ол кісі жақсы білу керек. Осы жаңағы алдында рахмет. Бұл кісілер біледі, опера балетінің ұзақ жыл жұмыс істеген Абай операсына осы Абайдың әні болып кірді. Абай операсында осындай осындай дүниелерді айту болады. Сіздерге менің сұрағым Абай атамыздың ұрпағына арналады. Осы Абай атамыз жайында ел аузында айтылмай жүрген қандай сырмен бөлісе аласыз? Соны айта кетсеңіз. Көп қой енді Абай атамыз негізі барлықтарыңыз білесіздер, өмір жайлы Абай атамыз өте өмір көп айтылады барлық жерде. Ол кісі апасының қолы тәуелсіз өзгере апасы және де Абай атамызға көп қолдауды әкесі жасаған Құнанбай. Әкесі көп қолдау жасады және де оны бүкіл туыстары білетін Абай атамыз өлеңге шығармашылыққа жақын екенін білді де әкесі ол кісіні тек қана сол білімге қарай ел бұрына көмек жасады. Ол кісі бауырларын бәрін бір бөліп қоятын, бір біріне бауырмал еді бөліп қойған. Соның ішінде жаңағы өзінен кейінгі інісі Ысқақ атамыз сол кісінің барлық шаруасы малын барлығын сол кісі атқаратын. Абай атамызға тек қана сол ғылыммен ғана өлеңмен ғана айналысуға жағдайын жасап отырған бүкіл өзінің туған бауырлары әкесі сондай көмек жасаған және де сол құнанбай ұрпағының ішінде өздерінің бір несі болатын, оларда әр бірінші туған баласын атасының қолына берген, құнанбай атасының қолына тәрбиеленген. Соның ішінде және мысалы өзіңіз білетіндей ең бірінші баласы қартайды Құнанбай атаның қолында өсірген. Ол кісі сол 18 жасқа дейін Абай атаның қасында жүріп сол кісінің бүкіл өлеңдерін тыңдап сол кісінің тәрбиесін алған. Сондықтан ол кісі 18 жасына дейін Абай атаның қолында өскендіктен сол кісінің өмірінде жақсы жазып шығарған болатын ең алғаш рет. Және де мысалы Оспан інісінің ол кісі үш рет әйел алса да мысалы баласы болмаған сол кісі Абай ата өзінің алғаш немересін сол кісінің қолына берген болатын. Абай атамызға сұрағым бар еді. Бүгінгі жас ұрпаққа Абай қарасөздерін бүгінгі жас ұрпаққа түсінуге жеткізу үшін қандай істер жасалып жатыр? Абайдың қара сөздері әрине бұл ерекше үлкен ғылыми философиялық трактат. Енді біздің институтта жаңа біздің еркініміз жақсы айтып өтті. Біздің институтта Абайдың екі томдық жаңағы жинағы дайындау үстінде. Бұл негізі 5 том болып расталады. Бірінші томына өлеңдері, екінші томына поэмалары мен шығармалары, үшінші томына қара сөздері және екінші томына поэмалармен бірге әндерді эксперимент етіп отыр. Төртінші томы Абайдың шығармалары көшіріп елге таратушы Үсейін Бөкейұлының сол кісінің жинаған нұсқасы Абай шығармаларының нұсқасы екен. Және бесінші томына 1990 жылы шыққан жинағының факсимилесі негізде. Енді қара сөздердің байланысты айтсақ, қара сөздердің ерекше мәні бар. 38-ші қара сөз бұл Абайдың ерекше ғылыми философиялық трактаты. Осы қара сөздің біз енді жеке үлкен туынды ретінде қарасып отырмыз. Алдағы уақытта оның өзінің жеке зерттеушілері шығады деп ойлаймыз. Осы жинаққа тарихи тәсдиқ деп беріліп отырмыз. Бұл иман кітабы. Имандылыққа адамды бүкіл адамгершілікке баулыған, соған бағыттаған ерекше қара сөз болғанда қара сөз жаңа айттық қой, философиялық трактат. Алдағы уақытта біздің философ ғалымдар да осыған ерекше көңіл бөледі деп ойлаймыз. Енді қара сөздердің мағынасын негізінде Абай қара сөздерді кейінгі ұрпаққа арнаған. Өзіңіз өсиетін айттым ғой, қазақ өзіңіз сол кездегі қазақтың несімен көзқарасын қарасаңыздар, сол заманда біздің
ата-бабаларымыз жалпы қазақ халқы мына қисса өлеңдерді жалпы өлең мәтіндерін құшырлар тыңдаған, айтысқа ерекше көңіл бөлген, сондықтан мына қара сөзге ерекше онша мағына бермеген, сондықтан қара сөзді ауыр қалдайды деп ойлаған абай атамыз өзінің өсиетінде жазып өткен, мына қара сөздерді мен кейінгі ұрпаққа жазып отырмын, кейінгі ұрпақ осы түсінгенін бар, осыны оқып зердесіне тоқылап сол кезде қара сөздердің мағынасын терең ойын өздерінде қабылдайды деп ұғам деген. Шынында да солай болды, міне кейінгі ұрпақ осы абайдың қара сөздерінен бүгін тағылым алып сол арқылы оқу білімге ұмтылсын деп, сол арқылы осы ұлттық біздің өлшемімізді, ұлттық ниетімізді, біздің ұлттық идеямызды көтеруге осы қара сөздердің мән маңызы зор деп ойлаймын. Қалаттарымызға алғыс білдіріп отырып, аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Таркент Мәдениет Астанбекұлына сөз береміз. Қымбатты Нұрлан қауым, біздің қадірлі қонақтарымыз, мына өнер адамдары, абайдың туысқандары бүгін Наурызбай еліне келіп, абайды тағы да бір көрсетіп, ол кім екенін, оның ойы кім екенін, келешектегі адамзат баласына бағдарламасы, оның арманы не екенде, тағы да бір ой, тағы да бір жаныспандық іс шаралардың
басына келгендеріңізге көп рахметімізді айтамыз. Абай жөнінде айтқан уақытта ол өз заманынан ерте келген адам екенін біз түсінеміз. Анау Әл-Фарабидің бір үлкен ілімі бар, білімді адам деген ұлы ғасырда айтқан. Кейіннен 12-13 ғасырда Ахмет Яссауи жақсы адам деген, оны да олар тілдеген. Міне 20-ші ғасырдың басында Абай айтқан толық адам, сол ана ұлы адамдардың ойының жалғасы деп білеміз. Абай мәңгілік түрік әлемі емес, дүние түрік әлеміндегі ұлы адамдардың қатарына қосқан үлкен біздің аға ұрпағымыз. Абай жөнінде айтқанда мен бір нәрсені еске түсіргім келеді. Мына туысқандары еміреске дұрысы ғой. 39-шы қара сөзінде Абай екі дүниені қорғады. Бірінші намыс, адам болғаны кейін намыс болу керек, намыс болу керек. Екінші адамның мінезі ол елді ұйымдастыратын, топты ұйымдастыратын еліміз дүниесімен шұғылданғанда ол сол елді басқаратын, сол елді әр уақытта алға тартатын арманды адам болу керек деген. Осы мінезіне байланысты мына қыздарға, мынау қызыма айтатын бір дүние бар. Оразбайды білесіңдер. Абаймен біраз тіл табысамын. Абайды соққыға кепті. Сонда халықтың істеген ісін мен осы жақында бір үлкен бір дүниеден қарап отыр. Бүкіл ел бол, жұрт бол, Абайды соққыға жыққаны үшін айт төлеу керек деп әр ауылға, бес түйеден әр адамға бәленше қой мен жылқы деп барлығын жинап алып алып Абайдың алдына келгенде Абай айтқан екен, мен бұл дүниені алмайын, ана кедейге беріңдер, ана жоққа беріңдер, бірақ бұл жерде менің жаңағы арманым ол ел түсінеді екен, мені кім екенімді біледі екен, соған байланысты мен еш уақытта тегін сақтамаймын деген екен. Содан Оразбай қашып кеткен, соның кісі екенін бәрі жақсы біледі. Сол артынан 1000 теңге жинап, 1000 теңге деген ол 500 қойдың шамасында болу керек. Соны айдап келген уақытта сен анаған, сен мынаған бер деп 1000 қойдың және 1000 теңгенің жаңағы қарызын елге бөліп берген екен. Міне Абай өз ғасырының арманы емес, ел келешек ғасырдың одан әрі қарай мәңгілік біздің еліміздің арманы екенін біз жақсы білеміз. Енді мына микрофонды алғаннан кейін бір екі дүниені ойға салып кетейін. Менің оқығаным, бірақ оны дәлелдей алмаймын. Айттым сәлем қалам қасты, семейде жүріп біздің абайларымыздың абайларына елді арнаған екен. Оны бір үлкен адам айтты. Сонымен бірге мен Көктұма деген жерден Талагөл маңында өмірге келген адаммын. Бір уақыттарда осы жақында Абай естеліктерін оқып отырсам, Көктұма деген жерде съездің жаңа төрелігі болды. Жалпы Абай 12 жыл болыс болған, 4 съезде төрелігі болған. Бүгін сол кездегі қазақтың кәрі ұлт намысына жараған степное положение дегенді патшалық Россия бір жылдай дайындаса, Абай оны қайталап қосып 74 бабыменен жаңағы елге келтірген еді. Міне айта берсе Абай жөнінде ол мәңгілік сөз, мәңгілік ой. Енді біздің мына Наурызбай елі келгендеріңізге көп рахметімізді айтамыз. Бізде қарап отырғанымыз жоқ, мына отырған шал кемпірлер,
ағаларын әр біреуі осындай талап қойып үш Абайдың өлеңін білу керек, баласы екі, немересі біреу. Сонда ал енді жұбайы және қыздарымыз Абайдың қара сөзін білу керек. Осы жерінде жарысты ұйымдастырып, біз келешек Абайдың тойына біраз адамдарды жіберуге, мына әкімшілікке бірге дайындалып жатырмыз. Бүгінгі біз шара сөз жоқ, өте ұтымды. Деп ойлайын, біз осындай шараларды біздің жаңағы өнер адамдармен қосып араластырайық, ары қарай жалғастыра береміз. Ойымыз ойға ұласын, тіршілігіміз мәңгілік болсын. Абай бүгін мәңгілік елімізге, ұлтымызға, дүние жүзіндегі ұлы адамның қатарына қосыла берсін. Құрметті көрермендер, сөз кезегі Ахметова Света Ағабекқызына береміз. Мектебіміздің директоры. Ең біріншіден ұстаз ретінде жалпы сүйгенді де балаға деп мен өте риза болып отырмын. Ең бірінші бүгін сізге, сіз білесіз, мына Жетісу ауданында бюст ашқанда қалай тұрғын аманалығымызды сол менің бой Абайдың кілімін киіп бәрі бір жаңаққа орыстардың бәрін тамсандырып аузыңызға қарап қалсыз. Мен сол Жетісу ауданының ардагерлер кеңесінің төрайымымын. Сол жерде бәрімізбен бірге сол фотоға түстік. Ең бірінші риза болып отырғаным, мен тұрмын ғой, ана біз 113 мектепте мына қазіргі жастардың мына Абайдың қара сөздерін мен жаңа қандай әдемі өлеңдерін оқығанға мен тұрмын ғой, мен енді 50 жылдан аса доктор ұстаз болып келе жатырмын. Соған мен өте ризамын. Қазір айтады жастар андай, жастар мынандай дейді. Міне жастардың мінекей бері әпкеті осындай. Сізге мен директор ретінде, сіздер де мінекей әкімшілік мінекей осы жерде отыр. Бәрлеріңізге көп көп рахмет айтатыным. Мына жерде мені ғой қандай ғанибет, қандай жақсы жақсы. Біз мен тұрмын ғой, сол қазір айтып отырмын ғой, рухани жаңғыру деп. Міне рухани жаңғыруымыз мынау, міне рухани байлығымыз мынау. Енді бәрлеріңізге мына жаңа қосылған Наурызбай ауданы осындай әдемі кең жерге орналасқан бәрлеріңізге игіліктеріңіз әке сізге мен тұрмын ғой осындай шара қатысып шақырғандарыңызға көп рахмет. Аман сау болып осындай жақсылықтар осындай мерекелі берекелі күндерді әкімді ғой кездесі керек көп көп рахмет. Құрметті оқушылар, құрметті келген қонақтар, мен сіздерге бір сырдың бетін ашқым келіп отыр. Жаңа қысқа қабілетінен таратып келіп жатыр ғой, өзіміздің жаңағы Абайдың ұрпағын шақырып отырмыз. Бірақ ол осы кісінің анасы біздің мектебімізде жұмыс істейді, Бақытгүл ханым. Бойы осы 5 жыл қатарынан Бақытгүл ханқызы мектебімізде олимпиада жүлдегерлері сонымен бірге сіздермен сахна төрінде отырған еркін бауырымыздың да балалары біздің мектебімізде білім алуда, жаңа өз сахна төрінде өлең оқыды. Екінші ұлы біздің мақтанышымыз қазір Темірбек жүрген Ақылдан мектепте актер болып оқып жатыр. Міне осындай біздің жалғастырар ұрпағымыздың осындай ағаларымызбен аталарымыз тұрған кезде Абайды ешқашан өлді деп айтуға болмайды. Абай Құнанбаев ол жалғаса береді, жалғасын таба береді. Ал біздің бүгінгі берер мәніміз, кешіміздің мәні бүгін ауданымыздың 48 мектебінің оқушылары осында біздің сахнада сіздерді көріп отыр, тыңдап отыр. Кішкене ғана болсын өзіміздің пайдамызды келтіріп осында кеш ұйымдастырдық. Сіздерге келгендеріңізге көп рахмет. Тек қана осында жақсылықта кездесеміз. Олай болса кешіміздің соңын Абай атамызға тағзым ретінде, еске алу ретінде бәріміз бірге Абай Құнанбайұлының көзінің қарасы әнін тыңдайық. Барлықтарымыз бірге қосылып, орнымыздан тұрып, ақын рухына бір тағзым болсын. Thank you.
Thank you.